Әбділда Тәжібаев, Толағай. Ел аузында ертеліктен, ертек болған қызық кептен бір әңгіме есімде бар. Айтып соны баяндайын, ерінбейін, аянбайын, тыңдау үшін кел балалар. 500 жылдар шамасында, сонау ертіс жағасында болған біреу Саржан атты. Даңқы шыққан мерген екен, талай жерді көрген екен, сүйіпті жұрт сол қазақты. Жұбайы да өзіне сай, атай сұлу ақмаралдай, ақша беті айменен. Көркінен де ақыл басын, көршілердің кәрі жасын сүйсіндірген қылығымен. Айсұлудың біліндіші, тілеуінде үлкен кіші, күнде думан сауық сайран. Аямады Саржан барын, ортаға сан атқан танын, қызып жатты күлкіменен. Айы толды, күні жетті. Ұл туды, лап ел шу етті. Дүниеге бір бала келді. 30 күндік мерекені, естен кетпес берекені сол ауылға ала келді. Ақ тілекті дос жарлары, ат артып жетті бәрі, қалмай адам көңіл жақын. Ақсақалдар қол көтеріп, жас бөбекке бата беріп, Толағай деп қойыпты атын. Балғын бөбек жетті бірге, ілінбесін көзбен тілге, кереметтен туған жандай. Кере қарыс ақшамандай, күн нұрынан жаралғандай, көзі түскен таң алғандай. 3-тен 4-ке жетті жасы, туған айдай екі қасы. Ақ тістері ақ меруерттей, қос жұлдыздай көз жанары, қос бетінен тамып қаны, жалындайды жанған өрттей. Тым мерекше тұлға пішін, өлшеп болар емес күшін, қуанышты атанасы. Бота болып ойнағалы, арқаласа 10 баланы, қайыспайды қабырғасы. Алып болар, деді үлкендер. Тірі болсын туды бір ер жетуін күтті халық. Арнап келіп керер болды, көрген сон көз сенер болды, алыстағы ел хабарланып. 7 жаста садақ тартты, атқан оғы тасты уатты, жай отынан кейін емес. Темірден де өткізеді, ел осыны етті кеңес. Еріп ескі мергендерге, әкесімен шықса бірге, анаулауға кендаладан құтылмайды қашқан құлан, жалғыз толғап тартуынан жан құтқармас болды қыран. Осындай бір аңшылықта, кетіп ұзақ айшылыққа, шексіз шетсіз көлге келді. Мөлдір судан шөл қандырып, алайын деп көзімділіп, әкесімен тілге келді. Жалғыз ұлы көз жанары. Сұрасады берер жаның, ұйықта қозым, деді Саржан. Ұйқыдағы Толағайды айналады толғанады, көбелектей от айналған. Елсіз малсыз көлдің қасы, қалың қамыс айналасы, көз қызығар ұшқан құсқа. Оқта текте үн береді, үрейді ала күніренеді, жем іздеген жолбарыста. Жолбарыстың естіп үнін, оятайын десе ұлын, аң батырың атқызбаққа, сабырсыз боп қызбайын деп, тәтті ұйқысын бұзбайын деп, өзіне өзі салды тоқтау. Сол кезде бір сыбдыр шықты. Жалт бұрылды, көзін тікті. Көрді Саржан ан палуанын. Жортып жүріп келіп қапты. Жол тосқының аңғармапты. Ода торып қалды жауын. Оқтан ұшқыр өр жолбарыс, жібермейтін жатқан намыс, лақтыратын атандарды. Жымитты да қос құлағын, көздерінен шашып жалын, жер бауырлап жата қалды. Сонда мерген қатты састы. Адамды анның сұсты басты. Жолбарыстан көз алмады. Қимылдаса атқалы тұр, қанды азуын басқалы тұр. Арбасуға төзе алмады. Өлдім балам Толағай жан, деген дауыс шықты жаман, атып сонда тұрды бала. Тырнақтарын арандатқан, аждахадай аузын ашқан, жолбарысты көрді бала. Әкесінен әл кетіпті, қояр емес жауы мықты, мен деп барат күші басым. Тал шыбықтай майыстырып,
тембіл шұбар алған мініп, күйрететін қабырғасы. Толағайда ашу қысты. Келе қал деп болсаң күшті. Құйрығынан алды барып, таяқ құрлы көрмейтіпті. Жолбарысты дөңгелетті. Ойнағандай шыр айналып. Ұршықтайын үйіргенде, екпінінен соққан желге көк құрақтар қалды жатып. Әлден кейін аспандатып, айдың көлге жіберді атып, күмп етті де кетті батып. Бұл не деген үлкен мысық? Салқындады-ау суға түсіп, деді бала күлімдеді. Әкесі де езу тартты. Мысық жүзіп бара жатты, қайрылатын емес енді. Жылдар өткен, жазғы тұрым, басталды бір жаман ырым. Жаумай жауын жалғыз тамшы, ерте солды гүл бәйшешек. Еркін өспей қурады шөп, етке тиді ауыр қамшы. Еккен егін өнбей жерге, еткен еңбек ұшты желге. Ел күйзелді ем табалмай, жабырқаған жарлы қауым, жалбарынды тілеп жауын, көз жиектен көзін алмай. Сезген мұны Толағайда сабырсыздық болды пайда. Ойланады ұзақ түндер, қайтсем жауын жаудырамын, ел сусының қандырамын, адал ақыл айтар кімдер? Көп етпеді, бір күндері шешесіне еркеледі, отыр сұрап әр нәрсені. Тағы да бар бір сұрауым, көп жауады қайда жауын, білсен апа айтшы, деді. Айғақ ете үлкендерді апатайы жауап берді. Деген сөз бар тауда тандыр, қарлы шынды тау жерінде, тарбағатай өңірінде үзілмейді жылда жаңбыр. Екі беті гүл-гүл жанды, кідірмеді жүріп кетті. Кеудесімен бұлт бөгеген, бұлттан жаңбыр себелеген, асқар тауға келіп жетті. Тандап жүріп тау жотасын, талғай қарап орман тасын, тарбағатай үйірінен Толағайы тыңдап алды. Көңілі сүйген бір шатқалды, ұзақ ырғап бөліп алды. Өркештенген түйінінен басындағы қарын қоса, бауырындағы анын қоса, шайқап бұлақ көк орманды күшпен әрен алды дағы, арқасына салды дағы, келген ізбен қайта оралды. Арқалады ауыр тауды, жаншып бара жатыр жанды, маңдайдан тер көл боп ақты. Жеткенше дем алмайын деп, жарты жолда қалмайын деп, шаршаса да тоқтамапты. Тау жақындап қалды келіп, бұраланған бұлт өңгеріп, таңданысты көрген адам. Әлден кейін таныланық, толағайлап шулап халық, қуанбаған қалмады жан. Құйды жаңбыр сел боп ақты, күн күркіреп шатырлатты, күйген жердің кірді жаны. Шөлдегендер суға қанды, ауыл қайта ажарланды, тарқады елдің бір құмары. Талған дене жанған өкпе, келген шыдап сонша көпке, ұзақты күн сыр бермеген. Жетеріне жеткен кезде, күн еңкейіп шөккен кезде, сүрінді алып әлденеден. Кетті құлап, тұра алмады, қайта қару қыла алмады. Апа, деді жалғыз ғана, тауда басып шөге берді. Апасы жас түйе берді, отаны үшін өлді бала. Кім қалды екен егілмеген, кім қалды екен төгілмеген, көз көргеннен Толағайды, күңіренді де анасындай, күнде батты шарасыздай. Түн қап-қара шашын жайды, Айсұлудың күрсінгені, күрсінгенде алған демі, адам тұрсын тауға батты. Кеуіп қалған қос шандырдан, күйік сүті шапшып тыннан, кілең аппақ тас боп қапты. Ауысыпты заман талай, аталғалы тау Толағай. Соны үлкендер ерте кеткен. Алыпты тау басып жатқан, ана сүтін тас боп қатқан, көреді әлі өткен кеткен. Толағайдың төңірегінде, толқынданған желмен бірге, көк теңіздей көк шалғыны, алыпты жұрт ардақтайды, алып атын бір атайды, жылда жаңбыр жауған күні.